Привет де. Привет. Сәлем достар де. Сәлем достар, домалақ достар. Домалақ достар. Привет, домалақ достар. Жүріңдер, садиктен қайтып бара жатырмыз үйге. Мынандайлар алдық. Неше түрлі тәттілер алдық, иә? Соска. Қане, көркем сен. Мына сақина ғой. Сақина, соска. Міне бегімде де соска. Сақина, соска. Соска деп қой, сақина. Чупа-чупс. Қалтаңда тұр қазір, үйге барғанда жейсің. Жүр. Үйге барғанда жейсің, жүр. Дара, как всегда, ана жақта. Короче, мне... Достар, әлем достар, біздер несі тур алдық. Достар, домалақ бастар. Домалақ бастар. Домалақ бастар. Бізде мынандайлар бар. Иә, магазиннен тәтті алдық, садиктен шықтық та тәттілер алдық. Бірінші мынандайды ашайық. И потом давай мынандай первый ашайық. Мынандай. Дара, бүйтіп аш, қара. Күшті ме? Иә. Енді біз мынандайды ашамыз. Да, немен фрукты аламын? Фрукты. Иә. Мыналар. Мынандай жейші. Ол немене? Соска сақина. Сақина соска? Чупа-чупс? Сақина соска. Мама, ақ берші. Енді былай. Шөлді қапсыңдар ғой? Иә. Шөлде қаптық. Ойбай, мынаны қара. Сақинаның түрін қара. Сен күнді өсіп білейін бе? Сен күнді өсіп білейін. Көркем әне ашып алды. Сен қандай? Тоже фиолетовый? Бегімі. Сен соска. Сен қандай? Тоже фиолетовый, да? Вау, әне түзік. Сақина. Виноград қой. Виноградный ма? Иә. Виноград. Маған ұлады дейді. Қане көркем. Сақина екен. Сақина. Мен аны жеймін, Арыстанды көрмейді, мынандай жеймін. Мен аны жеп көрейін. Фрукты, да? Аха, фрукты, мынаны жеп көрейік бірінші. Сен әлі ашқан жоқсың ба соғымды? Домалақ бастар, сәлем. Домалақ бастар. Сендердің бастарың қандай? Әне, комментарийға жазып жіберіңіздер, сіздердің бастарыңыз қандай дейді. Вкусно? Шіркін-ай, шіркін-ай. Сендердікі өмір, иә, осы? Сендердікі өмір ғой. Тәтті жеп жүресіңдер. Уайым қайғы жоқ. Тәтті жақсы көреміз. Тәтті жеп, сок ішіп, ойнап, ұйықтап жүресіңдер, иә? Ұйықтамаймыз. Ұйықтамайсыңдар ма? Өсіп кеттіңдер ме не? Мен бестен, Дара үште, мен екіде. Мен басында. Мен бесте. Сен бесте емессің, сен төртке толасың. Мен бесте. Ол үште ғой, мен бестемін. Сен бесте. Бегім, Көркем беске толды. Дара, сен төртке толасың. Бегім үшке толады. Мен бесте. Бегім анда. Бегім, сен нешедесің? А мен мынаншадамын. Мынаншадамын. Не дейсің? А? Не дейсің? Не дейсің? Руың кім? Ағың кім? Сен руың кім? Сен. 9. Мен 9. Лайк. Содан әңгіме айтыңдар. Тәтті епе. Е, тәтті лолипоп. Тәтті сағылсақ, тәтті епе. Тәтті сақиналар, тәтті соқтар. Сок еще тәтті кәмпит. Вообще күшті, иә? Жизнь кайф. Жизнь удался. Жизнь кайф. Жизнь удался деп. Айтшы. Сақина виноградный. Сақина виноградка. Біз мынандайды жеп қоямыз. Мынаны жейміз, мынанды. Мен жейін деп мына. Бүгінде сенде де бар ғой өзіңде. Өзіңде бар ғой. Бейімше айғайлап кетті. Менде мынандай браслет резинка бар. Күшті екен. Қайдан алдың? Подруга берді. Достар, домалақ достар. Сендердің бастарың төрт бұрыш па? Төрт бұрыш па? Или бас. Или сендердің бастарың домалақ бақ сияқты ма? Көркем апайсы бізге қонаққа келді бүгін, иә? Не? Не? Біздікіне қонаққа келді ғой. Не келді? Сен осы үйде тұрасың. Көркем қонаққа келді бүгін. Не? Не бегім. Содан Көркемнің құрметіне видео түсіріп отырмыз. Лайк па или без лайк па? Мә, Көркем, күшті түсіресің ғой сен видео. Көркеммен күшті неше түрлі нелер түсіруге болады екен, иә? Видеолар түсіруге болады екен. Сақина неше киви. Не ол? Не ол? Ол, қандайды біз видеодан көргенбіз сақина. Тоже мүмкін де. Қандай? Мен деске көрейін ба? Саған көкемге қалдыршы, көкемге көкем. Лайк басыңдар.